Көпшілікті әбігерге салған коронавирусқа қарсы елімізде төтенше жағдай жарияланды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы вирустың таралу қаупінің деңгейі өте жоғары екенін дабыл қағып, барлық ортада қауіпсіздік ережелері қатаңдатылуда. Осыған орай Шымкенттік еріктілер төтенше жағдайда азаматтардың өмірі мен денсаулығын қорғау мақсатында қала тұрғындарына көмек көрсетті. Адамдар жиі шоғырланатын Арбат алаңы мен саябақтарда аялдамалар мен қоғамдық көліктерде еріктілерден жасақталған топ мыңға жуық қала тұрғындарына коронавирустың алдын алу үшін түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Сондай-ақ, сақтану ережелері туралы ақпараттық парақшалар мен дәріханаларда сұраныстың артуына байланысты аз кездесетін мыңдана медициналық бетперделер тегін таратылды. Бұл жерде жаңа ешқандай мемлекеттің қаржысы жұмсалынған жоқ. Бұның барлығы өзіміздің еркімізден болғандықтан әрқайсымыз өз үлесімізді қоссақ деген мақсатта осы медициналық маскалар сатып алдық, брошюраларды өзіміз шығардық. Және де тағы бір айта өтетін нәрсе, мына жерде оңтүстік Қазақстан медициналық институтымыз бар. Осы институттың студенттері өз еркімен бүгін келіп сіздерге көмектессек деп келіп отыр. Ол азаматтар шақырған себебіміз енді олардың мамандығы медицина саласы болғандықтан қазірде бір сұрақтар туындайтын болса, ол азаматтар өздерінің тарапынан жауап беруге дайын болады.